Қайырлы күн құрметті оқушылар мен әріптестер, басқа да көрермендер, GeoGlobus каналына қош келдіңіздер. Каналға жаз лайк, лайк басайк, канал бойынша ақпаратты басқаларымызбен бөлісейік. Енді бүгін біз сіздермен бірге жаңа сабақтың тақырыбын басаймыз. Ғаламдық мәселелер, соның ішінде демографиялық мәселелер тақырыбын талқылап қарастырамыз. Назарбаев зияткерлік мектептерінде география курсын таңдаған 12-ші сынып оқушыларына арналады. Бүгін сабақта қарастыратын мәселелер дамушы елдердегі демографиялық жарылыс және дамыған елдердегі демографиялық дағдарыс тақырыбын бүгін ашып талқылап қарастырамыз. Жалпы бізде бүгінгі сабақ демография мәселе болғандықтан кейін соны анықтамасын талқылайық. Ол халық саны өсуіне немесе кемуіне байланысты туындағы мәселелер. Мәселе туындаған кезде оның екі түрі болады бізде. Бірінші ол демографиялық дағдарыс бірінші тип болып есептеледі. Және демографиялық жарылыс екінші тип болып есептеледі. Яғни бұлар қай мемлекетте жарылыс, қай мемлекетте дағдарыс, соны бүгінгі сабақта анықтап білеміз. Оған экономика әсер етеді ме, әсер етпейді ме, сол жағын да қарастыра кетеміз. Жалпы бізде қарастыратын болсақ, мында берілген картада, карта сызбада бізде Еуропа аймақтары көрсетілгені, Еуропа мемлекеттері. Бұлардың барлығы бізде қартайшы мемлекеттер болып есептеледі, өйткені бұндағы жалпы тұрғындардың 60 жасынан асқан адамдардың үлесі пайызы өте жоғары болып есептеледі. Яғни қарап отыратын болсақ, бұл жердегі жәнеге қартаю деңгейі жоғары аймақтар болып табылады әлем бойынша. Яғни осы жерде туындайтын мәселе бізде ол демографиялық дағдарыс. Халық ұдайы өсуінің бірінші типі болып есептеледі. Бұл жерде туу, өлу және табиғи өсу көрсеткіштері төмен болып келеді. Халық саны тұрақты. Халықтың қартаюы байқалады. Яғни айтатын болсақ, және көп тұрғындардың айтатын болсақ, саны жағынан және қарт адамдардың саны басым болып келеді. Адамдар өмір сүру, ұзақ өмір сүреді дейді. Яғни ұзақ өмір сүру, яғни экономикасы мықты дамығандай, бұл жерде және айтатын болсақ, медицина саласы жақсы дамыған болып есептеледі. Адамның және ортасы өмір сүру ұзақтығы, яғни көрсеткіш жоғары болып есептеледі мұндай елдерде. Жақсы, енді осы Еуропа мемлекеттерінің демографиялық дағдарыстың қалай пайда болды, яғни ол қалай анықтады деген кезде бізге соны анықтау үшін бізге не үшін керек, анықтайтын қандай құрал керек дегенде бізде келесі ұғымды білу керек. Бізде бұны біз төменгі сыныпта қарастырамыз, 8-ші сыныпта өттік, біз бұны 11-ші сыныптың 490-ын қарастырамыз. Ол бізде жас жыныстық пирамида. Яғни бұл бізге қандай ақпарат береді? Халықтың жас және жыныс құрамын сипаттау үшін қолданылатын халықтың жынысы мен жасы бойынша бөлінуі. Мұнда біз қарап отыратын болсақ, пирамида өзекке бөлінеді. Көк түсті ол бізде ер адамдардың саны, әйел адамдар және қызыл немесе және сары түспен белгілене. Мұнда ортасында бізде жас мөлшері көрсетілген, яғни нөлден бастап 80-90 жасқа дейін аралықтағы және адамдардың үлес пайыз, яғни қанша мың адамды құрайтын. Осы арқылы біз не істейміз, және қай елде демографиялық жарылыс, қай елде демографиялық дағдарыс екенін анықтаймыз. Енді қарап отыратын болса, бұл жас жыныстық пирамиданың қандай түрлері бар? Бірінші ол прогрессивті, екінші стационарлы, үшінші регрессивті. Және біз Еуропа мемлекеттерінің немесе картасына қарап отырып, біз білеміз, ол жақта яғни демографиялық дағдарыс болғандықтан оларда және регрессивті пирамиданың түрі сәйкес келеді. Яғни қарт адамдардың үлес пайызы жоғары болғандықтан. Енді осыны анықтау үшін бізге енді қандай есеп қисаптарды жүргізу керек, соны біраз талқылай кетейік. Ол үшін ең бірінші бізге табиғи өсімді білу керек. Табиғи өсім анықтау ол өте оңай формуласы да. Халықтың табиғи өсімі белгілі бір уақыт аралығындағы, белгілі бір уақыт деген ол бір жылдың көлемінде алынады. Сол бір жылда қанша адам туылды, қанша адам қайтыс болды, соның айырмашылығы. Есептеу формуласы, яғни туылғандардан біз аламыз қайтыс болған адамдар санын. Келесі кесеге көз жүгіртейік. Мұнда кеседе бізге екі мемлекет берген, Еуропаның Германия және Польша. Бізде Германияны қарайтын болса, туу көрсеткіші мен өлім көрсеткішін алатын болсақ, бізде табиғи өсім минус 200 мың адамды құрайды екен. Яғни Германияның халқы жыл сайын 200 мың адамға азайып отырады. Яғни бұл жерде көрсеткіш теріс болғандықтан, яғни адам санының кемуін байқаймыз. Польшаға көз жүгіртейік. Польшада да айырмашылық көп емес, яғни жыл сайын адамның саны тек 22 мың адам ғана көбейеді. Яғни алдағы уақытта Польша мемлекетінде өлім көрсеткішінің басым болуына әкеп соқтырады, өйткені ол жақта білеміз, және қарт адамдардың саны көп болғандықтан, яғни туу көрсеткіші төмендейтін болса, өлім көрсеткіші уақыт өте келе не істейді, жоғарылайды, және бізде табиғи өсім теріс көрсеткішке айналады. Жақсы,
Енді тоқтала кетейік, енді осы бойынша бізде неге демографиялық дағдарыста бала туының төмендеуі себептері неге екен? Яғни дамыған мемлекеттерде не себептен бала саны аз, неге табиғи өсім төмен болып келеді? Ол ең бірінші қалалық өмір сүру салтының таралуы, екінші әйелдер құқығының нығаюы, теңдіктің сақталуы, карьера жасауға ұмтылу, көбінесе карьера дейді, несе үйлену тойды кейінге қалдырады, отбасы құруды. Неге тұру жасының ұлғаюы, яғни айтатын болса, бізде Қазақстанда көбінесе некеге тұру 22-23 жастан басталатын болса, енді орта жас айтатын болса 24-25 дейік, ал Европа мемлекеттерінің ол жас көрсеткіштері 34-38-40-қа дейін баруы мүмкін. Одан кейін бірінші баланы өмірге әкелу жасының ұлғаюы дейді, 34 жасқа да мысалы 35 жаста үйленетін болса, олар несі ең алдымен және жұмыс мақсат бойынша тексер барлық жұмыстарын карьерасын орындап болғаннан барып несі бірінші баланы жоспарлау кейінге қалдырды, яғни 40 жастан кейін, яғни бұның барлығы несі яғни жалпы демографияның көрсеткіштеріне әсер етеді. Одан кейін осыдан бізде пайда болатын мәселе ол ұлттың қартаюына әкеліп соқтырады. Немесе айтатын болсақ, отбасы құрған кезде несі тек қана отбасыдан бір бала немесе екі бала шектеледі, ол не өзінің демографияға бір үлесін қоспайды. Келесі енді қарайтын болсақ, осы бойынша бізде туу коэффициентін анықтау керек. Яғни бізде қарап отыратын болсақ, осындай мемлекеттерде және демографиялық дағдарыста бізде туу көрсеткіші төмен дәрежені анықтау үшін бізге орташа ма жоғары ма, ол үшін бізге және туу көрсеткішін коэффициентін білу керек. Бізде коэффициентін қалай анықтау керек екен, ол бір жылда туылғандардың жалпы санын халық санына қатынасының промилемен көрсетілген демография көрсеткіш формуласы берілген. N дегеніміз туылғандардың саны, S деген халықтың саны, яғни сол мемлекетке байланысты есептеледі. Мына формуланы жазып алайық, бұл форма керек болады есеп шығарған кезінде. Яғни осы форма арқылы біз нестейміз, қазір келесі слайдта берілген кестедегі Германия Польша көрсеткіштері бойынша бізге нестейміз, туу коэффициентін анықтаймыз. Анықтап болғаннан кейін және мен алдыңғы слайдта көрсеткен кестеге сәйкес анықтайсыңдар, яғни туу коэффициентінің көрсеткіші орташа ма, төмен ба, жоғары ма. Жақсы, келесі кеттік, енді өлім коэффициенті бойынша қарастырайық. Кестедегі орындалған тапсырма нәтижесі бойынша бізге нәжіге тағы да анықтау керек, өлім деңгейін сипаттамасы қандай, өте жоғары ма, жоғары, орташа, төмен ба. Осыған сәйкес тағы да өлім коэффициентін формуласын жазайық, жәнегі туу коэффициентіне ұқсас бірде, тек қана бұл жағы м деген әріп қайтыс болған адамдар санын біз аламыз. Яғни осы форманы есепке ала отырып біз есейміз, келесі кеседегі ақпаратты есептеп шығарамыз. Мына берілген картасыба қарайтын болсақ, бұл картасыбада жалпы туу коэффициентін көрсеткіштер берілген 2020 жылғы ақпарат бойынша. Мұнда бізде қарайтын болса, туу коэффициентінің ең жоғарғы аймағы бізде бірден көзге түсетін ол Африка құрлығы. Африка құрлығында бір әйел адам басына 5-7 баладан келеді екен. Басқа аймақтар бұл көрсеткіш өте төмен болып есептеледі, әсіресе экономикасы дамыған аймақтарда. Қазақстанда көрсеткіш бұл 2-3 баланы құрайды екен. Жақсы, енді келесі туу коэффициенттер жоғары аймақтарда бізде қарайтын болса, демографиялық жарылыс мәселесі байқалады екен. Бұл халықтың ұдайы өсу типін екінші тип болып есептеледі. Бұнда туу көрсеткішінің жоғары болады, өлім біршама төмен, табиғи өсім өте жоғары болып келеді, халық саны үнемі көбеюде жыл сайын, халықтың жалпы санында яғни балалар саны басым болып келеді. Демографиялық жарылыста, ал демографиялық дағдарыста бізде керісінше қартады адамдардың саны басым болып келеді. Енді қарайтын болсақ, яғни жас жыныстық пирамидасы салыстыратын болсақ, бұл жердегі демографиялық жарылыс анықтау үшін бізде, яғни ол ең бірінші біздегі пирамиданың түрі, ол прогрессивті пирамида бізге демографиялық, яғни айтатын болса, жарылысты сипаттайтын пирамиданың түрі болып табылады. Яғни бұл пирамидада айтатын болса, көрсеткішінде балалар саны басым болып келеді, қарт адамдардың саны аз болып келеді. Келесі, енді бұны анықтау үшін бізге табиғи өсімді білу керек. Табиғи өсімді айтатын болсақ, жаңағыны біз айта кеттік, формуласын жаздық, яғни туылғандардан біз қайтыс болған адамдар санын алып көрсеткішін есептейміз. Яғни келесі сайтта берілген кестеге назар аударайық, бұл жерде Қазақстан және Кения мемлекеті берілген. Бізде қарайтын болсақ, Қазақстан мен Кенияны салыстыратын болсақ, екі мемлекетте де бізде туу көрсеткіші мен өлім көрсеткішін алатын болсақ, біздегі көрсеткіш
теріс емес, біздегі барлық көрсеткіштер өте оң көрсеткіш көрсетілген е. Кенияка өте жоғары көрсеткіш болып есептеледі екен. Яғни айтатын болсақ, туу көрсеткіші өлім көрсеткіштен қарағанда 1,3 миллион балаға көп болып есептеледі екен. Бізде айтатын болсақ, көрсеткіш 55-60% жоғары болып есептеледі өлім көрсеткіштен қарағанда. Яғни бұл айтатын болсақ, жаңағы демографиялық жарылыстың байқалатын аймақтары, яғни осындай табиғи көрсеткіштермен ерекшеленеді. Жақсы, енді демографиялық жарылыс баланың туылуын жоғары болу себептерін тоқтала кететін болсақ, ол ең бірінші ерте жастан некеге отыру. Көбінесе көптеген елдерде, яғни айтамыз, Үндістанды мысал келтіруде ерте жастан бастап не істейді, жаңағы некеге отырсады, яғни 13 жастан бастап отау құруға бастайды. Одан көп балалы болу дәстүріне әйелдердің жоғары тәуелділігі, яғни айтатын болсақ, әке шешесінде 5 бала болды ма немесе 10 бала болды ма, сол сақылып ары қарай кейінгі ұрпақтарында сондай дәстүрді сақтап қалу. Яғни көп бала, 5 бала немесе 6 бала, 7, 10 балаға дейін дәстүрге айналдыру. Ары қарай көбінесе, яғни экономикасы төмен аймақтарда несиеді көбінесе осы балаларды еңбегін пайдаланды көп жағдайда, иә. Ол және Африка құрлығындағы жаңағы айтатын болса экономикасы артта қалған мемлекеттерде жаңағы ауыл шаруашылығы оларда негізгі күнкөріс қой, сол жаңағы егіс алқаптарында жұмыс істеу мақсатында осы балаларды пайдаланады еңбегін. Одан кейін балалар ата анасы қартайған кезде жалғыз сүйеніш болып қалатын болып табылатын ол есептеледі демографиялық жарылысты. Енді келесі қарайық, бұл жердегі демографиялық жарылыста яғни айтатын болса туу коэффициентінің жоғары ма орташа ма төмен ма анықтау үшін бізге не істеу керек, тағы да туу коэффициентінің формасын пайдалана отырып және демографиялық жарылыс болып жатқан мемлекеттерге осы формуланы пайдаланып есеп шығарамыз. Келесі бізде берілетін кеседегі ақпарат, бұл қазақстан және кения мемлекеті бойынша біз не істейміз, туу коэффициентін анықтаймыз да шыққан мәнді жаңағы кестеге сәйкестендіріп орташа ма жоғары ма әлде төмен ба туу коэффициент, соны анықтап шығамыз. Жақсы, келесі енді өлім коэффициенті тура осы есептейміз. Өлім коэффициенті бізге өте жоғары, жоғары, орташа, төмен деп бөлінеді 4 деңгейге. Осыған байланысты жаңағы өлім коэффициентінің формуласын пайдалана отырып бізге промилле анықтау керек. Ол промилле қандай кестеге сәйкес, тағы да кестеге сәйкес Қазақстан және кения мемлекеттері бойынша есептеп шығамыз шыққан мәнді, және промиллені алдыңғы көрсетілген кестеге сәйкес жіктейміз, қай орта ма жоғары ма төмен ба мәнін анықтап қарастырып шығамыз. Яғни бұл есеп негізінде біз төменгі сыныпта да қарастырамыз, есептегенбіз, қиындығы жоқ деп ойлаймын. Жақсы, енді келесі сұрақ қойылады, ой қозғау. Демографиялық мәселелерді шешудегі мемлекеттің атқаратын рөлі қандай? Иә, мемлекет қандай қызмет атқарады? Сол бойынша бір тоқтала кетейік. Мысалы, кез келген демографиялық саясаттың іс шаралары бойынша бізде мемлекет үш бағытта жұмыс жасайды. Мысалы, экономикалық бағыт дейді. Экономикалық дегенде бұл көбінесе қаражатпен байланысты. Қаражатпен байланысты болған себептен мында мысалы қарастыратын болсақ, кез келген адамдардың топтары ол несиді бір қалалы аймақта өмір сүреді, немесе ауылды мекенде, немесе қалалы жерде. Енді қалалы жерде адам саны көбейген сайын несиді келесі жылға мемлекет жаңадан үй салуға жоспарлайды. Үймен қоса және балабақша, сонымен қоса және мектептегі жаңа мектеп сала бастайды, қаншама орынға арналады. Яғни бұл бір жағынан экономикалық жағынан шешімдер қабылдай бастайды, яғни халықтың көбеюіне байланысты. Одан кейін екінші жағынан жаңағы әр бала дүниеге келетін сәбиге не істейді, мемлекет тарапынан жәрдемақы бөлінеді. Ол жаңағы айтатын болсақ балаға берілетін, туылған кезінен берілетін, одан бала күтімі бойынша берілетін жәрдемақы түрлері. Одан кейін егер де аналар жұмыс істеп жүретін болса, аналар не істейді, декреттік және отпускқа шығады, соған кезде оның декрет бойынша мемлекет тарапынан тағы да және қаражат бөлінеді оған да, иә. Бұл және экономикалық тұрғыда қарастырады. Екінші, әкімшілік құқықтық мақсатта, яғни бұл жерде заңды жолмен қарастырылады. Ол жаңағы некеге тұру жасын бекіту, яғни қазақстанда бізде білеміз, некеге тұру үшін біз жаңағы айтады ерлі зайыптылар ең дегенде 18 жаста болу керек, яғни кәмелет жасқа толғандар. Яғни 18 жаспен бекітіледі, одан кейін барып несиеді некеге отыруға болады. Одан кейін екінші жағдайда, яғни заңды тұрғыда, яғни әкімшілік құқықтық дейді, кейбір кезде жаңағы отбасы ажырасып жатқан кезде несиеді
иә, оның барлығы жаңағы сот арқылы өтеді. Жәнегі бала кімде қалады, одан кейін алиментті кім төлейді, әкесі ма мамасы ма, оның барлығын несиді жүктемесін осы сот арқылы заңмен бекітіліп қарастырылады. Үшінші, тәрбиелік насихаттық дейді. Бұл жерде мемлекет көбіне араласпайды, бұл жерде отбасының өзінің жүргізетін және тәрбиелік жұмыстары, яғни мысалы кез келген отбасыда жәнегі бала тәрбиелеген кезде несиді, әкесі және басқа туысқандар несиді, осы жаңағы өсіп келе жатқан баланың тәрбиесіне несиді атсалысады. Яғни оның жәнегі жеке тұлға ретінде қалыптасуына, жәнегі отбасы тәрбиені беруіне, құндылықтарын беруіне осындай іс шаралар жүргізіледі. Жақсы, енді қарап отыратын болсақ, демографиялық саясат деген бізде ұғым пайда болды. Осыдан кейін демографиялық саясат деген елдегі аймақтағы халық санын реттеуге бағытталған мемлекеттің ішкі саясатының бір саласы болып табылады. Ол қандай? Мысалы, демографиялық саясат типтерін тоқталатын болса, бірінші туудың төмендеуіне бағытталған саясат дейді. Дамыған елдерде неге табиғи өсім төмен, соны көтеру мақсатында әртүрлі іс шаралар жүргізеді. Сол бойынша, яғни көп айтатын болсақ, берілетін жәрдемақының түрін көбейту мүмкін, иә, халық санын көбейту мақсатында тағы да басқа жәнегі жеңілдіктер берілуі мүмкін. Соған байланысты және әртүрлі мемлекеттің өзінің ойлап тапқан саясатына байланысты атқарылатын іс шаралар түрлері болады. Екінші, туу егер де жоғары болатын болса, мысалы демографиялық жарыс болып жататын болса, тууды төмендету мақсатында не істейді? Дамушы елдерде басқа да саясаттардың түрлерін жүргізеді. Мысалы шектеулер қоюы мүмкін, бала санына байланысты. Мысалы Қытайда, үндістанда аса ақылды, Қытайда және бұрында болған, яғни бір отбасы бір бала, қазіргі таңда енді оны екі балаға деген рұқсат берді. Сол сақылды әртүрлі саясат жүргізу арқылы несиді. Әр мемлекет өз ішкі саясатына байланысты демографиялық санды реттейді халықтың, не жоғарылатады, не төмендетуіне байланысты. Жақсы, енді бүгін сауат түсініп болса, канал қолдау білдір, каналға жаз лайк, лайк басайық, канал бойынша ақпаратты басқаларымызбен бөлісейік. Сау болыңыздар.